қазақ қызыл түсті іздеватсын ба? Міне, қызыл түсті мен де ұнатам. Бірге бояйық. Ага. Мәссаған, қараңдаршы, біздің достарымыз беріліп бір сурет салып жатыр. Достар, не сурет салып жатсындар? Бағдаршам. Жарайсындар. Бағдаршам туралы не білесіндер, достар, айтып беріңдерші? Бағдаршам, ол далада кездеседі. Жолдағы кездеседі. Далада кездеседі, иә. Жолда кездеседі, иә. Ал бағдаршамда қанша түс бар, міне қараңдаршы, мына жерде? Үш түс бар, иә. Қандай түстер бар? Қызыл. Сары. Жасыл. Жарайсыңдар, сендер түстердің бәрін айыра алады екенсіңдер. Енді бұл түстердің, иә, бұл түстердің өз мағынасы бар. Ал айтыңдаршы, қызыл түс қандай мағына береді? Қызыл түс тоқтаймыз. Қызыл көк. Сары түс байдаламыз. Жасыл жүреміз. Жарайсыңдар, менің достарым жол ережесін жақсы біледі екен. Ал енді бүгін біз сурет тақырыбында әңгімелесіп жатырмыз ғой, балалар, отырыңдар. Осы сендер қандай атақты әлем, біздің отанымызға, елімізге танымал суретшілерді білесіңдер? Леонардо да Винчи. Өмірзақ, сен қандай әлемге танымал суретшіні білесің, айта қойшы? Ван Гог. Ал Мансұр, сен кім деген атақты суретшіні білесің? Әбілхан Қастеев. Әбілхан Қастеев, жарайсың. Әбілхан Қастеев біздің қазақ бейнелеу өнерінің бас суретшісі. Ал Қаламқас, сенің қандай нұсқаң бар? Сальвадор Дали. Сальвадор Дали. Мәссаған, менің достарым сондай атақты әлемге танымал картиналары, танымал суретшілердің барлығын біледі екен. Ендеше, достар, қарандаршы, біздің ортамызда Мальберт тұр. Осыған бәріміз бір тақырыпты үйлестіріп, әдемі сурет салып шығайық, иә? Көркем, бастаймыз ба? Апай. Бастайық. Көркем бірінші қандай сурет салады екен, көрейік. Амен, амен. Мен тау салғым келді. Тау салғым келді тұрма? Апа, мен үй салам кеттім. Қазір сен таудың етегіне үйді саласың, е? Біздің көркем таудың суретін салып болғанша, Мансұр, сен бір тақпақ айтып берші бізге. Бас бармағым, атам, үйдің, танысы, баба, нерек, әжем, ұшақ, анасы, отан терек, әкем, отау, панасы, жылды шемек, шешер, шанырақ, ажары, жеті бұпек, мен, бәрмен базары. Жарайсың, біздің Мансұрымыз осы бес саусаққа арналған отбасылық әдемі тақпақ жаттап келді. Қане қол шапалақ тақпайық Мансұрға. Көркем бізге тауды салып беріпті. Бұл мүмкін Алатау шығар, е? Алатау ма? Алтай таулар ма? Ал енді кезек, Өмірзақ. Сенде? Сен не саласың? Мен көк қалам. Күн саласың? Келе қой. Күн қандай болады? Сары. Сары болады, дұрыс айтасың. Мына жерге саламыз ба? Орныңа ал, Мансұр. Сен не саласың? Мына суретті немен толықтырасың? Өзен. Өзен саласың, иә? Өзеннің түсі қандай болады? Көк. Қаламқас, сен не салатын туралы ойланып отыр? Жарай ма? Әдемі табиғат көрінісі шығып келе жатқан сияқты. Ендеше біздің Мансұр өзінің әдемі өзендерінің суретін салып болғанша, Қаламқас пен Көркемнің бізге көрсететін қандай өнер бар екен? Сайта мен шағат. Ендеше, мархабат, ортаға шығамыз. Ал жігіттер, қыздар бар өнерлерін көрсетіп, бізден алға озып кетті. Енді сендер де оларға жетуге тырысыңдар. Қандай өнер көрсетеміз? Бокс. Бокс? Бокс. Бокс білесіңдер ма? Да. Кім үйретеді боксты? Мен. Екеуіңді үйретесіңдер ма? Ендеше кеттік сәттілік. Бағдарламамызды түсіруге атсалысқан BI Жұлдыз қоры мен Мемиория ойын-сауықтық орталығына алғысымызды білдіреміз. Біздің боксшы балаларымыз Өмірзақ пен Мансұр дайын екен. Ендеше іске сәт, жігіттер, бастаймыз. Ой, ой, жарайсың, Өмірзақ. Оңға, оң қолдан соқ. Мансұр, өзің қорған. Шит. Иә? Алға, алға, Өмірзақ. Алға тек қана. Ой, Өмірзақтың күші мықты екен. Мінекей, достар, балалар бокстасып болды. Бұл жерде әрине достық жеңді. Алақай, жарайсыңдар.
Енді қаламқас, кел ортаға. Не саламыз? Жерді. Жерді. Жердің түсі қандай? Жасыл. Жасыл шөппен көмкеріп, жерді саламыз. Жасыл түсте қандай жемістерді білесіңдер, айтыңдаршы? Алма, жүзім. Жүзім бар, иә. Алмұрт. Алмұрт. Жеміс жидектерді, көкөністерді жиі жесек, дәрумендер көп, біздің деніміз сау болады, иә? Дайын болғалы жатыр. Енді мен де бір гүлдердің суретін салып, толықтырып жіберейін. Суретіміз дайын болып қалды. Ал достар, ойланып отырыңдар, бұл суретке қандай тақырып қоямыз? Пейзаж. Пейзаж. Пейзаж бізде бұл табиғат суретін айтады, табиғатты салған кезде пейзаж жанрын айтады. Тағы қандай атау қоюға болады? Менің елім Қазақстан қояйық. Менің елім Қазақстан деген атауды қояйық. Өте жақсы. Ендеше достар, біздің суретіміз осылайша дайын болды. Бұл суретті ортаға алып, бәріміз естелікке суретке түсейік. Жарай ма? Иә. Yeah. Кәнекей, қараңдар. Қаламқас, күлеміз. Бір, екі,